Сәлем достар, бүгін 17-сі Еркеназға толығымен 10 ай болып тұр. Мен бүгін өзімнің бір күніммен бөлісемін. Бұл қыз жүрмесе де аяқ киімін кілетіп тастады. Соны жуып қойдым. Мынаны қарасаңыздар, 18 размер дейді, бірақ бұл деген менің қызыма кішкентай, аяғы деген кішкентай. Жууға қорқасың, қазір жуып көреміз. Орындар алынады екен, нелері, ұлтарақтары алынады екен. Қорқасын ажырап кете ма деп. Ал кәдімгідей аяқ киім алсақ, мына шеттері өте үлкен, таппадық. Мынаның өзі менің қызыма үлкен болып тұр. Еркеназ әлі жүрмейді. Мен оны ходунокпен есіктің алдында шығарамын, көтеріп жүрмес үшін. Өзі қалаған жағына барып жүреді. Енді тастап кетпеймін, әрине қасында боламын. Осындай тап-таза аяқ киім шықты. Негізі ходунокты сыртқа пайдаланған өте ыңғайлы, өте күшті. Энергияң де кетпейді, күшің де кетпейді. Өзі шаршап, үйге кеп тек ұйықтайды. Осылайынан жайып қойғаннан кейін раковинамды әдемілеп жуып тазалап алдым. Біз сосын үй соғып жатыр қой, білесіздер ғой, соған бүгін фундаменттің ең соңғы бетоны деп жолдасым етас деді. Соған мен осы 3 жайманы салдым. Салатын жасап, етін салып, жолдасыма беріп жібердім. Өзі келіп алып кетті. Үй соққысы келетін, үй алғысы келетін жандар, мен сіздерді түсінемін. Сіздерге де жұғысты болсын. Біз биыл пысымала деп бастамасын бастадық. Осылай 2 табақ қамыр шықты. Біз тұздықты бетіне саламыз. Бұл Қызылордада дәл осылай жасайды. Әр жерде негізді тұздықты әр түрлі салады ғой. Осылайынан турап салып жібердім. Үй соғы бар, жұмысы бар. Сол 2 ортада мен өзімнің решеткамды жасатып алдым. Ато балаларды маса шағып тастады, жыртылып қалған ғой торлары. Мынаның торы деген өте ірі екен, арасынан маса өтіп кете береді. Марлымен орауға болады, бірақ біздің үйде, үй жақта, жақын жерде марлы сататын жер жоқ. Сонымен жолдасым құрып, реттеп, жасап берді. Біз енді үйде отырғаннан кейін біздің ең бірінші жұмысымыз бала қарау, екінші тазалық. Мынау Фаберликтен заказ бердім, подружкам 4 күнде заказ беріп алдыртып берді. Мынандай кондиционермен негізі мүлдем қолданбаймын, бірақ сонда да алдым. Кешкісін біз жерге барып қайттық. Мынау деген менің үйімнің кірпіші. Қыздарым деген қуанып, мынау жатқан құмға ойнап қайттық. Қыздарым деген қашан краскілейміз, үйіміз қайда деп олар асығыз. Сөйтіп бір күнді өткіздік. Келесі видеода мектепке заттар аламыз. Сіздермен міндетті түрде бөлісетін боламын. Егер қызық болатын болса, лайк басып, тіркеліп өтіңіздер. Сіздермен бірге болған көп балалы ана Нұрсұлу, сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Көп рахмет.